Ақмағырақтың екінші бөлімі ертең жарыққа шықпақ. Сондықтан қазір Джим Керриді қарсы алайық. Сенің көрсетіп жатқаның не нәрсе? Бұл өзің қатысатын бір банданың белгісі ме? Өтірік білмейтін сияқты бола қал. Түк те білмейтінде кейіп таныт. Расымен де ұқпаймын не нәрсе екен. Сен де білмейсің, Джимми Фэллон да білмейді, Дэвид Леттерман да. Шоу-бизнестегі барлық комиктар мұның нені білдіретіндігін білмей қалады. Солай ма? Бұл не өзі? Қой, шынымен ба, Джимми? Рас па? Уақыт келді. Адамдардың қызығушылығы артқан заман. Мен бүгін мұнда ақиқатты ашу үшін келдім. Айтары бар жігіт ретінде. Жалғанға толы құпиялардан шаршадым. Құсқым да келеді. Бұл құпияға толы символ, иллюминаттардікі, және сен солардың бір мүшесісің. Сондықтан дәл қазір тазартатын уақыт келді. Маған бұл ұнайды. Бірақ қатал көрінеді екен. Джимми, әзілдейтін кезі таптың. Шаршадым бұдан. Барлығы мұны оқып әзілдің астарын түсінсе деймін. Жылдар бойы ток-шоу жүргізушілері, теледидар экрандағы жандар, көптеген әзілкештер белгілі бір биліктің қолшоқпары болып келеді. Мақсаты сіздерді тура жолдан тайдыру, ойларыңызды бұрып тек күле беруге шақырады. Және расымен де бұл әлемде не нәрсе болып жатқандығын ұқтырмас үшін осындай әрекеттер қолданады. Өздеріңіз білесіздер, лыпасыз күйде ормандарда жиналып, осы сұрақтарды талқылайтындығын. Оның түріне қараңыздар, қалай мұны жасырғысы келіп отырған. Көңілді кейіппен, өтірік күліп. Бір секунд күте тұрыңыздар. Олардың не істегісі келіп жүргенін білесіздер ме? Олар бізді, әлгі, өздеріңізге анық, өздері тұтынатын белгілі бір роботқа айналдырғысы келеді. Тоқта, менің жауап беруім қажет. Тыңдап тұрмын. Мен қазір адамдардың көзін ашуға тырысып отырмын. Не болып қалды? Кешір, Джимми. Сөзімді өзімнің айфоным 6 плюс бөліп жіберді. Әкелші 5-ті. Бәрі жақсы ма? 5.5 дюймді HD дисплей. Менің айтқым келгені бар шындық осы еді. Адамдарға ақымақ және ақымағырақтың екіншісі ұнайды деген ойдамын бұл аптада. Сен осыны айтуға келдің деп ойлаймын. Барлығыңыз кинотеатрға баруға міндеттісіздер. Кинотеатрда ертең. Бізге қалай күлуге кедергі жасамайтындығына куә болыңыздар. Мен Джимми Киммел, ал сіздер ғаламторда порнодан бөлек дүниелердің де бар екендігін білесіз бе? Мұны Джимми Киммелдің ютубтағы парақшасынан көре аласыздар. Өздеріңіздің тәндеріңізді күтініп жүріңіздер.